қазақша қалай оқиды олар? Орысша дайындалып келген. Келесі жолы қазақша өткіземіз. Қуат жылу орталығы үш мекемесінің қоғамдық тыңдауына жылу берушілердің өздері, энергетиктер, шенеуніктер, қоғамдық бірлестік өкілдері, үй төрайымдары мен мемлекеттік мекеме өкілдері жиналған. Лық толған залға келгендердің барлығы сыймай, жылудың бағасын қызу талқылады. Белсенділердің талабымен тарифті талқылау 2 сағаттан аз өткен жоқ. Квадратный метрға мына біздің расчетымыз бойынша 460 болып тұр. Қалада 109. 122. Енді ол қазір біз жылу беріп тұрғаннан кейін біз санауға міндеттіміз оны. Қуат жылу орталығы үш мекемесінің өкілі жылудың жаңа тарифін айтып, аузын жиған сол екен көпшіліктің наразылығының астында қалды. Нұрсәт тұрғындары қарсылықтарын ашық білдіруде. Қазіргі тарифті екі есе көтеру нағыз бассыздық дейді олар. Халықты дербес қазандық құрылысына қанша қаржы кеткені қызықтырмайды. Олар жалғыз сұрақтарына жауап алғысы келеді. Неліктен барлық шығындар тұтынушылардың мойнына жүктелуі тиіс? Қашанғы осылайша жалғаса бермек, күнімізді әрен көрудеміз. Ал енді мына екі есе көтерілген тариф есті шығарып жіберді. Премьер-министр кеше сөйледі, бәр жерде айтып отыр. Тариф посредниктерден алып, прямой беру керек. Сізде болса тағы өз өзімізге посредник қосып, тағы тариф қосайын деп отырсыздар. Антимонопольный түсініксіз кімге жұмыс істеп отқан? Қазір мына өзіңіз отырсыз. Сіз бұларды защита етіп отырсыз, халыққа қарсы сөйлеп отырсыз. Сіз халықты защита ету керексіз. Қоғамдық тыңдаудың бірде біреуін жібермеуге тырысатын қоғамдық белсенділер мұндай жиын жай ғана қағазбастылық санайды. Ақыр соңында тұрғындардың наразылығына қарамастан осы шағын ауданға арналған жаңа тариф бекітіледі дейді олар. Біз посредникке төлеуіміз керек, оның басқа жолын таппайсыздар ма сіздер? Өзге үй төрағаларында айтары бар. Мысалы, Жұмабай Құлтасовтың айтуынша билік әлеуметтік әлсіз отбасыларды ескерсе дейді. Мысалы, Нұрсәттегі нөмірі 50-ші үйде әз қамтылған отбасылар жетімдер мен зейнеткерлер тұрады. Тарифтің өзінде, например, жыл судың бір көне кубы калориясы 225 теңге ыстық су. АЭС ол қазір апарып және 4 теңге апарсақ, жаңағы бір жігіт айтып кетті ғой, бұның аяғы жасын қапырмайды. Айта кету керек, Нұрсәттегі үйлердің барлығында дерлік жылу өлшегіш құралдар қойылған. Тарифтің көтерілуіне қарсы тұрғындарда жылу берушілер осы құралдарды жақтырмайды деген күдік бар. Сондықтан келесі жылу маусымы басталғанша бағаны көтеруге тырысып баққандары болуы мүмкін. Енді Нұрсәт тұрғындары өз мүдделерін соңына дейін қорғамақ. Ал тарифті көтеру мәселесін сараптама комиссия қарайды. Шынар Оразова, Марат Дәвлетов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.